жалпы еліміздің өңдеу өнеркәсібі саласындағы шығыс қазақстан өңірінің үлесі 14 пайыз ал экспорттың жалпы көлемі 15 пайызды құрайды облыста 40-тан астам кәсіпорын өз тауарларын шетелге шығарып отыр бұл негізінен металлургия химия және машина жасау саласының өнімдері шығыс өңірінде өнеркәсіп өндірісінің көлемі жыл санап артып келеді мәселен өткен жылы автокөлік құралдарының трейлерлермен мен ашық тіркемелердің өндірісі 88 пайызға электр жабдықтары төрт артты жалпы индустрияландыру карта саясында аймақта жалпы құны 224 миллиард теңгеден асатын келу жеті жоба іске қосылып 7100 адам тұрақты жұмыспен қамтылды